Сәлеметсіздер ме 6 сынып оқушылары, бүгінгі видеода дүниежүзі тарихы пәнінен 3-ші тоқсанның 1-ші БЖБ-сына талдау жасап беретін боламын. Оқушылар, видеоны көріп бастамас бұрын каналға тіркелмеген оқушылар болса тіркеліп кетейік. Ендеше сабағымызды бастаймыз. Абсолютизм батыс пен шығыс бөлімі бойынша жиынтық бағалау алынатын болады, және де 2 ғана тапсырма бар, 20 минут уақыт берілетін болады. Бірінші, суреттердегі басқару түрін анықтап, ерекшеліктерін жазыңыз дейді. Бірінші суретте бұл шексіз билік, яғни абсолютті монархия. Екінші суретте ол сословиялық өкілдік билік берілген екен. Енді екеуінің ерекшеліктерін жазамыз. Абсолюттік монархия ол шексіз билік. Ерекшелігі абсолюттік монархияның негізгі белгілерінің бірі монархтың шексіз билігі. Билік бөлінетін немесе билікті бөлу жүйесімен шектелетін басқа басқару нысандарының айырмашылығы абсолютті монархияда монарх мемлекетті абсолютті бақылауға алады. Абсолюттік монархиядағы монарх шешімдерді басқа саяси институттармен немесе билік органдарымен үйлестіруді қажет етпестен дербес қабылдайды. Ол шенеуніктерді қызметке тағайындай алады және босатады. Заңдарды қабылдай алады, салық саясатын ешқандай шектеусіз белгілей алады. Екінші суретте сословиялық өкілдік билік, ол ерекшелігі билік өкілді органдар арқылы жүзеге асырылатын басқарудың негізгі нысандарының бірі. Мемлекеттік өкілді биліктің басты ерекшелігі шешімдер азаматтардың тікелей дауыс беру арқылы емес, халықтың еркін білдіретін сайланған өкілдер арқылы қабылданатын болады. Мемлекеттік өкілді биліктің негізгі элементтерінің бірі сайлау. Азаматтар өз өкілдерін сайлайды, олар кейін парламентте немесе басқа заң шығарушы органдарда отырады. Олар халықтың атынан сөйлеп, елдің заңнамалық мәселелері мен саяси қызметіне қатысты шешімдер қабылдайды екен. Оқушылар, бірінші тапсырма осымен аяқталды. Жазып аламыз, үлгермегендер болса скриншоттап жаза берсеңдер болады. Келесі екінші тапсырма. Бірінші Карл мен екінші Османның шексіз монарх бола алмауының себептерін жаз дейді. 2 себептен жазуымыз керек. Мұнда сыймайтын болғандықтан астына жаздым. Бірінші Карл. Абсолюттік монархия, ол кезде Англияда абсолюттік монархия жүйесі болды. Онда король толық және шексіз билікке ие болды. Алайда бірінші Карл парламенттік шектеулерді елемеу немесе айналып өту арқылы өз билігін нығайтуға тырысты. Бұл ақсүйектер мен халықтың басқа топтар арасында қарсылық пен наразылық туғызды. Екінші себебі діннің әсері, яғни діни айырмашылықтар бірінші Карл мен парламент арасындағы қақтығысқа ықпал еткен негізгі факторлардың бірі болды. Король Англия шіркеуінің жақтаушысы болды, ал парламенттің кейбір мүшелері протестанттық және діни реформаларды қолдады. Бұл азаматтық соғысқа және соңында бірінші Чарльздың өліміне алып келді. Енді екінші Османның сипаттамаларын жазамыз. Жаңашылдықтардың ықпалы. Осман әскерінің бір бөлігі болып табылатын жаңашылдар екінші Османға айтарлықтай саяси ықпал етті. Осман жасөспірім император ретінде өз бетінше шешім қабылдауға қабілетсіз болды және Жаңасар институтының ықпалы мен кеңесіне тәуелді болды. Бұл оның өкілеттіліктері мен шексіз монарх болу мүмкіндігін шектеді. Екінші себебі қазіргі элитаның қарсы тұруы. Осман элитасының ықпалды, Осман элитасының ықпалды өкілдері, оның ішінде уәзірлер мен жоғары лауазымды адамдар көбінесе дербес әрекет етіп, өздерінің артықшылықтары мен билігін сақтауға тырысты. Олар екінші Османның өз билігін нығайтып, реформалар енгізу әрекетіне тойтарыс берді. Бұл саяси қақтығыстар мен сұлтанның өкілеттіліктерін шектеуге әкеліп соқтырды. Оқушылар, біз осымен екінші тапсырманы аяқтадық. Біздің каналда 6 сыныптың басқа да пәндерінен БЖБ 1, 2, 3 және де ТЖБ тапсырмалар шығып жатыр. Оқушылар кіріп қарап көрсеңдер болады.